Жомарт Тоқаев Абу-Дабиде Біріккен Араб Әмірліктерінің президенті Шейх Мухаммед бен Заид Әл-Нахаянмен кездесті. Мемлекет басшысы Шейх Халифа бен Заид Әл-Нахаянның қайтыс болуына байланысты билеуші әулеттің мүшелері мен әмірліктер халқына көңіл айтты. Қасым Жомарт Тоқаев Шейх Халифа бен Заид Әл-Нахаянның Қазақстан мен әмірлік арасындағы қатынастарды дамытуға елеулі үлес қосқанын атап өтіп, жаңа сайланған президентке сәттілік тіледі. Ал Біріккен Араб Әмірліктерінің басшысы осындай ауыр жағдайда арнайы келіп жеке қолдау көрсеткені үшін Қазақстан президентіне ризашылығын білдірді. Сондай-ақ елорда көшелерінің біріне Шейх Халифаның аты берілетініне алғысын айтты. Мемлекет басшылары екі ел арасындағы ынтымақтастықты жан-жақты нығайтуға өзара ниетті екендерін білдірді. Мемлекет басшысы Ресей президенті Владимир Путиннің және ұжымдық қауіпсіздік шарт ұйымы қауіпсіздік кеңесінің төрағасы Никол Пашинянның шақыруымен Мәскеуге барды. Президент бүгін қауіпсіздік шартқа қол қойылғанына 30 жыл және ұйымның құрылғанына 20 жыл толуына орай өтетін саммитке қатысады. Алматы облысының Текелі қаласында лай көшкіні жүріп, бір бала қаза тапты. Оқиға кеше күндіз болған, табиғи апат салдарынан бірнеше тұрғын үйге зақым келіп, бір баспана толығымен қираған. Төтенше жағдай болған аумақтан тікелей байланысқа әріптесін Қуаныш Қанатұлы шығып, оқиғаның мән-жайын айтып бермек. Қуаныш, қайырлы таң. Қазіргі жағдай қалай, айтып берсеңіз? Қайырлы таң, Алла. Иә, біз кеше ақпарат шыққан салысымен Текелі қаласына барып қайттық. Толассыз жауған жаңбыр салдарынан таудан лай батпақ көшіп, бірнеше үйдің орнын ойсыратып тастады. Оқиға орнында 5 жасар қыз баланың жоғалып кеткені белгілі болды. Төтенше жағдай қызметкерлері 4 сағаттық іздеуден кейін кішкентайдың мүрдесін тапты. Қыздың денесін иісшіл иттің көмегі және құтқарушылардың қырағылының арқасында тапқан. Зардап шеккен бірнеше адам қазір ауруханада, олармен психолог мамандар жұмыс істеп жатыр. Иә, түсінікті. Ал зардап шеккендердің жағдайы қалай болмақ? Олар баспанамен қамтамасыз етіле ме? Лай көшкінінен кейін 6 үйге зақым келді. Ондағы тұрғындар туған туыстарын таныласа, кейбірі басқа жерлерге уақытша орналастырылды. Қазіргі таңда арнайы комиссия жұмыс істеп жатыр. Облыс әкімі зардап шеккендер баспанасыз қалмайды деп сендірді. Мендегі ақпарат осы, алдағы шығарымда толығырақ айтатын боламын. Алла. Иә, күтеміз, Қуаныш. Рахмет ақпаратыңызға. Жалғастырайық. Түркістан облысы Қазығұрт ауданында да демалыс күні нөсер жауын жауып, сел жүрді. Не деген топан мұны? Ары қарай өте алмаймын. Жауын салдарынан 13 көшедегі 70-ке жуық үйдің ауласын су шайған, 14 баспананың жертөлесіне су кіріп, қосымша құрылыс нысандары мен қора қопсылар судың астында қалды. Мал шығыны болмағанымен екі қора құлап, бір тұрғын үй тұруға жарамсыз болып қалды. Оның тұрғындары уақытша басқа баспанаға көшірілді. Тұрғын үйлер мен аулаларды судан тазарту жұмыстарына 120 адам мен төтенше жағдай бөлімінің 38 қызметкері жұмылдырылды. Сарыағаш пен Ордабасы аудандарынан да мамандар көмекке келіп, арнайы техника мен суды сорғызып жатыр. Еріктілер мен ауыл тұрғындары бірлесіп зардап шеккен жергілікті халыққа көмек көрсетті. Енді арнайы комиссия келтірілген шығындарды есептейтін болады. Екібастұз қаласында ұңғысы кесілген шолақ мылтықпен жүрген адам ұсталды. Кого-то зарабить застрелить. Набухался. 33 жастағы қала тұрғынының арақа тойып алғаны белгілі болды. Ол шаһардың орталығындағы кәсіпкерлік нысанына кіруге әрекеттенген. Қаруын бірнеше рет оқтағанымен шүріппені баспаған. Полицияға да қарсылық көрсетпей бірден сабасына түскен. Қазір медициналық айықтырғышта отыр. Ал аңшы мылтығы мен екі оғы баллистикалық сараптамаға жіберілді. Ер адамның ұйымдасқан қылмыстық топтарға қатысы бар жоғы тексерілетін болады. Шымкентте тергеу абақтысының 17 қызметкері қатаң тәртіптік жазаға тартылды. Бұл шара изолятордан күдіктінің қашып кетуіне байланысты қолданылып отыр. Өңірдің қылмыстық атқару жүйесі департаменті аталған абақтының тағы бір қызметкері жұмысынан босатылғанын хабарлады. Қазір тергеу изоляторында қызметтік тексеріліс басталып, қалалық полиция департаменті аталған факті бойынша сотқа дейінгі тергеу жүргізіп жатыр. Айта кетейік, 11 мамыр күні бұл изолятордан күдікті қашып кеткен, ол мұнайгаз құбырынан ұрлық жасады деген күдікпен ұсталған. Бір қызығы, оның уақытша ұстау абақтысынан қашқан видео жазбасы әлеуметтік желіде тарап кетті. Онда сезікті абақтының ішінде емін-еркін жүріп, ешбір қиындықсыз далаға шығып кеткен. Ал сыртқа шыға салысымен қашып кеткені анық көрініп тұр.
Алматыда 30 қарияны тонаған ұры ұсталды. 38 жастағы тұрғын өзінің жұмысқа әрекетін Әуезов, Бостандық және Медеу аудандарында іске асырған. Ол базар, қоғамдық орындар мен аулаларда зейнеткерлерді іздеп, ауыр заттарын көтеруге көмектескісі келген кейіп танытып, ақша, ұялы телефондар мен басқа да бағалы заттарын ұрлап отырған. Қалалық полиция департаментінің хабарлауынша, күдікті бұған дейін де осыған ұқсас қылмыс үшін сотты болған. Қазір ол уақытша ұстау изоляторына қамауға алынды. Жақыннан бірер ақпар, Ресейдің Украинадағы соғысы жоспарға сай жүріп жатқан жоқ және оның Донбасты басып алу әрекеті жүзеге аспай жатыр. НАТО сыртқы істер министрлерінің кездесуінде әскери одақтың бас хатшысы Йенс Столтенберг осылай деп мәлімдеді. Оның айтуынша, Украина қақтығыста жеңіске жетуі мүмкін, ал Британия қорғаныс министрлігінің есебінше Ресей ақпаннан бері құрлықтағы жауынгерлік күштерінің 3-тен 1-нен айырылған. Мәскеудің мақсатқа жетуіне Украина армиясының қарсылығы мен логистикалық мәселелер кедергі болса керек. BBC-дің мәлімдеді, Өнше, Украина әскері Ресей күштерінің Ингулец өзеніне салған өткеліне соққы берген. Бұған дейінде Северодонец қаласының маңындағы өзеннен өтпек болған ресейлік техниканы көпірмен бірге қираған туралы кадрлар жарияланды. Ал Ресей авиациясы Мариупольдегі Азовстальды бомбалауын тоқтатқан жоқ. Зеленскийдің сөзінше зауытта қалған жүздеген сарбазды эвакуациялау үшін келіссөз әлі жалғасып жатыр. Солтүстік Кореяда тағы 300 мың адам коронавирус жұқтырды. 42 адам қаза тапқан. Вирус бас аяғы 820 мыңнан астам тұрғыннан анықталып отыр. Елдің мемлекеттік телеарнасының хабарлауынша сәуірдің соңында белгісіз безгек тарай бастаған. Кейбір мәліметтерге сай науқастардың барлығы коронавирусқа шалдыққан болуы мүмкін. Мемлекет лидері Ким Чен Ин мәлімдеме жасап, COVID-19-ның таралуы елді үлкен күйзеліске әкелгенін және оны еңсеру үшін жан-жақты күресу қажеттігін ескертті. Инфекцияның тарауын тоқтату үшін күллі ел аумағында қатаң локдаун жарияланған. Елге оралсақ, елімізде соңғы жылдары бала өлімі едәуір төмендеді. Мұндай оң өзгеріске аналардың денсаулығын жақсарту, перинаталдық және неонаталдық көмекті жетілдіру сынды себептер әсер еткен. Қазір перзентханаларда бала өмірге келе салысымен оған скрининг жасалып, денсаулығы жіті тексеріледі. Жыл басынан бері 92 мыңнан астам шақалақ тексеріліп, 1242-сінің психофизикалық дамуында ауытқу анықталды. Қазір олар дәрігерлердің бақылауында, 6 жасқа дейінгі 1 миллионнан астам балаға аудио скрининг жасалып, 220-дан астамынан түрлі дәрежедегі құлақ мүкістігі анықталды. Бүгінгі таңда елімізде 249 перзентхана бар. Жыл соңына дейін оларға баланың сырқатын ерте кезеңде анықтауға мүмкіндік беретін 50-ден астам заманауи құрылғы сатып алынады. Шала туылған нәрестелердің көбіне дене салмағы әдеттегіден 100-500 граммға жеңіл болады. Бұл кемшіліктер баланың қалыпты өсуіне кері әсер етуі мүмкін. Сондықтан біз шақалақ туыла салысымен бірден скрининг жасап, сырқатын анықтаймыз. Сосын тисінше ем-дом шараларына көшеміз. Қажет болса хирургиялық коррекция жасаймыз. Өзгеде тақырыптар, Петропавлда Абай және Мағжан оқулары байқауының облыстық кезеңі өтті. Балалар жыл аясында ұйымдастырылған жыр сайысында Қызылжар өңірінің түкпір-түкпірінен жиналған 150 оқушы сынға түсті. Күші бәтір әпететтім, ол балтырымды қанатты, біреуге мұлтық үйреттім, ол мерген болды, мен атты. Байқау 11 номинацияны қамтыт, қатысушылары қос ақынның поэзиясын жатқа айтты. Жеңімпаздар республикалық кезеңге жолдама алады. Әр облыстан үздік атанған оқушылар маусым айында Мағжан Жұмабаевтың туған жері Солтүстік Қазақстан облысының Сарытомар ауылында кездеседі. Мен Абайдың 107 өлеңін жаттап келдім. Және де мені поэзия қызықтыратында, мен өлеңдерді жаттағанда, барлығын оқып шығамда, сосын өзіме қатты ұнағанын, қатты мені қызықтырып, маған ой салғанын ғана жаттап аламын. Балапан телеарнасының өнімдері Түркия мен Әзербайжан елдерінде көрсетілетін болды. Түркияның Ыстанбұл қаласында өткен түркі мемлекеттер ұйымына мүше елдердің медиа және ақпарат саласына жауапты министрлерінің 4-ші құрылтайында осыған қатысты келіссөздер өтті. Медиа форумға қатысқан Қазақстан телерадио корпорациясы төрайымының орынбасары Ильхам Ибрагимов ұлттық арнаның өнімдерін таныстырып, бірге жұмыс істеуге болатын алаңдарды атап өтті. Бұдан бөлек ұлттық арна өндірген деректі фильмдер мен телехикаяларды түркі тілдес елдердің жетекші телеарналарында көрсету туралы келісімге қол жеткізілді. Ал панельдік отырыстарда фейк, яғни жалған ақпаратпен бірлесе күресу, медианы манипуляция жасау құралына айналдырмау, цифрлы технологияларды болашағы сүбелі мәселелер талқыға түсті. Ал біздің әзірге айтарымыз осы. Келесі ақпарат 13:00-де. Қымбат көрермен, бізді телеграмнан да оқи жүріңіздер. Жүздескенше.